Ресейде қаңтардан бері бір тәулікте COVID-19 жұқтырған ең үлкен көрсеткіш тіркелді. 4-ші шілдедегі мәліметке сүйенсек, жаңадан 25 мың жағдай анықталыпты. Және 3-ші шілдеде қатерлі індеттің кесірінен көз жұмған 697 адамның. Және 3-ші шілдеде қатерлі індеттің кесірінен 697 адам көз жұмған. Бұл пандемия басталғалы бері ең үлкен көрсеткіш. Билік бұған коронавирустың үндіштауы мен азаматтардың екпе салмауы себеп дейді. Олар азаматтарға екпе салуға шақырады. Кейбір өңірлерде бір топ азаматтар үшін вакцинация қабылдау міндетті деп танылды. Мәскеуде екпе салғандардың қарасы қалың. Мэрдің сөзінше Астана тұрғындарының 2,7 миллионы кем дегенде екпенің бірінші компонентін алған. Күн сайын елордада 60-70 мың адам вакцина салатын көрінеді. Я привился, но просто потому, что не хотел оттягивать до последнего момента. Мен көш соңында қалмас үшін екпе қабылдадым. Мен Мәскеуде емін еркін жүріп, шетелге шығуым үшін вакцина салдырдым. Я какое-то время сам не прививался, длительное. Вот, считал, что это все какие-то хитрые. Біраз уақыт екпе салған жоқпын. Мұның барлығы бір құйтырқы ой деп бақтым. Екпе салу не салмау әркімнің өз шаруасы. Әріптестермен сөйлесіп, олар маған екпе салуға көндірді. Екпе салмаған азаматтардың қалай ауырғанын көрген, олардың жағдайы туралы айтып берген танысым көп. Страшные истории совершенно, что происходит с людьми, которые не прививаются. Мәскеуде өткен жаздан бері күшейтілген карантин талаптарын енгізбеді. Енді адамдар кафе мен бар, мейрамханаларға бару үшін коронавирустың теріс сынамасы немесе вакцина қабылдаған туралы құжаты болу керек. Кейбір сауалнамаларда ресейліктердің көбі екпе салдырғысы келмейтін көрінеді. Сізде COVID-19 індеті анықталды ма? Ендеше сіз барлық жануарлардан алшақ жүргеніңіз абзал. Жаңа зерттеулерден кейін Нидерланд ғалымдар осындай тұжырымға келді. Утрекс университетінің қызметкерлері мысықтар мен төбеттердің көбі елдерден коронавирусты жұқтырып алғанын анықтады. So about one out of five. Әрбір 5-ші үй жануары иелерінен коронавирусты жұқтырып алады. Бұл белең алған. Алайда абырой болғанда жануарларда індет жеңіл өтеді. Бренд зерттеуі барысында коронавируспен ауырған 196 отбасының 156 төбеті мен 154 мысығын тексерген. Кейін анықталғандай, COVID-19-ға қарсы антидене жануарлардың 17%-ында болған, яғни 31 мысық пен 23 итте болыпты. Аталмыш жануарлар коронавируспен ауырғанын көрсетеді. Сондай-ақ ПЦР-тесттің нәтижесінде 6 мысық пен 7 төбеттің осы індетпен ауырып жатқаны да белгілі болды. Бренстің айтуынша, вирус адамдар арасында тез таралып жатса да, жануарлар індетке төтеп бере алады. Біз жануарлардың басқа үй жануарларына вирус жұқтырмаған және олардың бәрі тез қалпына келгенін көрдік. Олар таратушылар емес. Вирустың үй жануарларынан адамға берілуінің бірде-бір жағдайы анықталған жоқ. Алайда адам әлі де жануарлардан жұқтыруы мүмкін. Ғалымдар түрлі зерттеулерден кейін өзіңізді жайсыз сезінсеңіз, достарыңыздан аулақ болуға кеңес береді. Аяқталмаған қабыр тасы, жарты метрлік керамикалық ваза, адам фигуралары мен ежелгі құралдар. Бұл Бруклин, Коста-Рика мұражайы қайтарған коллекциядағы артефактілер. Барлығы 1305 экспонат бар. Олар ақыштан өткен жылдың соңында келді. Бірақ оларда елдің кеден қызметі ұзақ уақыт ұстады. Коста-Рика ұлттық музейінің археологтары артефактілерді шамамен 2 ай бұрын алған. Осы уақыт ішінде олар каталог жасап, енді құнды жәдігерлерді көпшіліктің назарына ұсынып отыр. Бұл топтамада тастан және керамикадан жасалған бұйымдар бар. Кейбір тастан жасалған бұйымдар аяқталмаған, яғни оларда жасау процесі аяқталмаған. Адам бейнесіндегі әртүрлі тіршілік иелерін бейнеленген антропоморфты мүсіндер де бар. Сонымен қатар біз балта мен басқа құралдар сияқты экспонаттарды алдық. Ғалымдардың айтуынша, артефактілерді 19 ғасырдың соңында Коста-Рикада темір жол салған американдық кәсіпкер Ленор Купер Кейт әкелген. Бізде нақты мәліметтер жоқ, бірақ біз елден 16 мыңға жуық зат шығарылған білеміз. Олар ақышқа жеткізілген. Ленор Кейт оларды әртүрлі мұражайларға бөліп беріпті. Бұл Бруклинге бәрі бірдей жете алмаған білдіреді. Бруклин мұражайы Коста-Риканың артефактілерін екінші рет қайтарып отыр. Кейбіреулерінің жасы 2000 жылдан асып жығылады. Мұражайда коста-рикалықтарға тиесілі кейбір археологиялық құндылықтар әлі де сақтаулы. Қ
канадалық өрт сөндірушілер елдің батысында 200 орман өртін жеңуге тырысуда. Көмек алу үшін басқа аймақтардан, соның ішінде Онтария мен Нью-Брансуик провинцияларынан бөлімшелер көмекке жіберілді. Өрттердің көпшілігі Британдық Колумбия провинциясында тіркелген. Оның 46-сы соңғы 2 күнде тұтаныпты. 3-тен 2-сін әлі бақылауға алу мүмкін емес. Канадада өрттер қатты жылу мен найзағайдың әсерінен басталды. Сонымен 30-шы маусым мен 1-ші шілдеге қарағанда Британдық Колумбия мен Батыс Альбертада тәулігіне 710 мыңнан астам өрт тіркелген. Метеорологтар атап айтқандай, бұл кезеңде шамамен 8 мың болатын көрінеді. Осы уақытта Литтонда соңғы 80 жылдағы ең жоғарғы ауа температурасы көтерілді. Күн райы 50 градус ыстықты көрсеткен. Британдық Колумбияда ауа температурасы көтерілудің салдарынан 719 адам қайтыс болды. Қазіргі таңда ауа температурасы біртіндеп салқындап келеді. Солтүстік Үндістанның Канпур қаласынан келген астролог Манок Сингар арнайы алтын бетпердені жасады. Оның айтуынша, аталмыш бетперде коронавирустан тиімді қорғайды. Бұл дезинфекциялық маска. Кейбір дезинфекциялық құралдар зиянды болып келеді. Тіпті жұмыс жасамайды, бірақ бұл жабын кәсіби препараттардан жасалған. Ол 3 жылдан астам уақыт қорғайды және ганкта жүрсеңізде еш зақымдалмайды. Маска салмағы шамамен 100 грамды құрайды және бағасы 500 000 рупиді құрайды. Бұл 6700 ақш доллары. Астролог адамдарға бұл қорғаныс құралдарын иығына түсірместен дұрыс киюге шабыттандырады деп үміттенеді. Ол індеттің тағы бір толқынын осылай ұстауға болады деп санайды. Өткен жылдан бастап бетперделер үнді қоғамындағы киімнің маңызды аксессуарына айналды. Сонымен қатар көптеген адамдар аталмыш қорғаныс құралының сенімді ғана емес, сонымен қатар әдемі болғанын қалайды. Адамдар қымбат тастар мен металдармен безендірілген маскалар балуда. Нигерияның Кадуна штатында орналасқан баптист мектеп-интернатынан 150-ге жуық баланы ұрлап кетті. Содырлар мектеп ғимаратына басып кіріп, күзетшілерді өлтіріп, оқушыларды орман қалып кеткен. Оқиғаның ізін суытпай, әскерилер мен полиция қызметкерлері аттанды. Құқық қорғаушылар 26 адамды құтқарғандарын айтады. Жалпы мектепте 180-ге жуық оқушы білім алған. Осы уақытта емтихан тапсырыпты. Балаларды жергілікті уақыт бойынша кешкі 11-лерде ұрлаған. Таңғы 6-да маған хабарласып, балаларды ұрлағанын айтты. Біздер мектепке асығып келдік, естіген ақпаратымызды мамандар растады. Бұл өткен жылдың 90-нан бастап Нигерияның солтүстік батысында 10-шы рет оқушыларды ұрлау дерегі. Қылмыскерлер мен содырлар ауылдық жерде күзеті шамалы мектептерге көз тігеді. Олар балаларды ұрлап, кейін ата-аналарынан ақша сұрайды. Осы ұрлық кезінде де содырлар оқу үшін төленген ақшаны қол тығылған. Екі күн бұрын оқу үшін тапсырған ақшаны салынған қораптасып қаражатты қолдарына ұстаттық. Олар тағы ақша бар ма деп сұрады. Біздер жоқ деп жауап бердік. Біздер екеу едік. Олар артынан жүгіруді бұйырды. Мен өзімді жайсыз сезініп тұрмын деп айтқан едім. Бірақ бұл өтінішіме ешкім құлақ аспады. Келе жатқан едім, орта жолда маған бара бер деді. Мен кетіп қалдым. Алайда өзге әйел адамдар қалып қойды. Қаруланған содырлар Нигерияның солтүстік батысында оқушыларды ұрлап ақша сұрайтын қылмыстық индустрия құрған. Олардың кесірінен Кадуна штатты қатты зардап шегуде. Соңғы жарты жылда 1000-ға жуық оқушыны ұрлаған, оның 150-і әлі күнге дейін табылмады. Қылмыскерлер көліктерге, жергілікті тұрғындардың баспаналары мен ауруханаларға да шабуыл жасайды. Мәселен, олар жексенбі күні 6 адамды ұрлады. Ұрланған азаматтардың арасында Кадуна ауруханасында емді қабылдап жатқан 1 жасар сәби де бар. Алғаш рет Нигерияда Боко Харам мен Батыс Африка еліндегі ислам мемлекеті қылмыстық тобы адам ұрлауды бастады. Уақыт өте келе бұл тактиканы өзге қылмыстық топтарда қолдана бастады. Грузиндік стартап пластикалық қақпақтардан USB кабелін жасайды. Тена компаниясын Сандро Лилиуашвили негізін қалаған. Оның айтуынша, өндірістің шикізатын импорттағысы келіпті. So I went to China. Мен Қытайға барып, USB кабельдерді қалай жасайтын үйрендім. Кейін қажетті құрылғыларды Грузияға алып келдім.
тұрсаң да керемет альтернатива тапқан ол жергілікті қоқысты пайдалануға шешім қабылдапты. Мен пластикалық бөтелкелердің қақпақтарын пайдалануға шешім қабылдадым. Неге? Себебі пластикалық қақпақтарды әрбір жерден табуға болады. Біздер оны табиғаттан, көшеден табаламыз. Мұның барлығы жақсы екенін білемін. Нәтижесінде сәтті идея грузин өндірісінің экологиялық таза зарядтау кабельдерін құруға айналды. Сонымен қатар барлыққа компанияға 50 пластикалық қақпақта келетіндердің барлығына телефонды зарядтауға арналған тегін кабель сыйға беріледі. Акция өте сәтті болды, өткені 2 айдың ішінде стартап 100 000 қақпақты жинады. Жобаға оқушылар ерекше қызығушылық танытуда. Кейбіреулер тіпті көп қақпақтарды жинау үшін топтарға бөлінген. Мен Фейсбуктен 50 пластикалық бөтелке қақпағын жинасаңыз USB кабелі сыйға беріледі деген хабарламаны оқыдым. Мен сатып алған заттарымның қақпақтарын жинай бастадым. Мен тені зарядтар туралы білгенде өшеде қақпақтарды жинай бастадым. Компания қазірдің өзінде айына 3000 кабель сатады. Бұл ретте әрбір кепілдік 1,5 жылға беріледі. Кристиан Диор француздың сәні 2021-2022 жылдарға арналған жаңа топтамасын көрсетті. Залда көрермендер мен кейбір танымал жұлдыздар болды. Бұл карантин талаптарын бәсеңдеткеннен кейінгі Париждің сән апталығын ұйымдастырудың жаңа бір жол еді. Дизайнер Мария Грация Кюри орталық элементті матадан жасағысы келген айтады. Оның сөзінше көрермендер матаның қандай екендігін көре білді. Себебі сән көрсетілімі онлайн емес, арнайы залда өтті. Түрлі түсті барғат, атлас матадан тігілген көйлектер бар. Кешкі көріністер үшін Кюри қауырсынмен тігілген максималды юбкалар мен ағып жатқан матадан жасалған ұзын көйлектерді көпшіліктің назарына ұсынды. Менің ойымша тұтынушылар кейбір киімдерді күн сайын киіп жүргісі келеді. Сол себепті күрте мен пальтоларды көп тіктім. Менің ойымша бұл киімдерді түрлі кезеңде де киюге болады. Көрсетілімге актриса Моника Беллуччи, Джессика Честейн мен Флоренс Пью және сәмбике Кара Делевин келді. Менің ойымша барлығы қайтадан жиналғандарына дән риза. Мен мына қызыл үлкен жүрек бейнеленген көйлегімді арнайы киіп шықтым. Мұнда барлығы тып-тыныш, ертеректі өмір қарбаласпен өтіп жатқандай болды. Енді өмірді тану үшін асықпай өмір сүру керек. Соңғы айларда көптеген брендтер өздерінің топтамасын онлайн таныстырды. Кейбірі қысқа метрлі фильм түрінде бұқараға өнімдерін ұсынған еді. Вакцинация науқаны кеңейіп, шектеулер жеңілдеген сайын подиумдардағы сән көрсетілімдері қайтып келеді. Дегенмен онлайн презентацияларда көпке дейін сақталып қалмақ. Анна Аюба бауыреті баласының қайда екенін білмейді. Ол Мазамбиктің солтүстігінде орналасқан Кисанга қаласының тумасы әйел адам. Камбу Далгадо провинциясында үкіметтің әскері мен ислам содырлары арасында қақтығыстың кесірінен жер аударып өзге өңірге қоныс аударуға мәжбүр болыпты. Енді әйел адам қыздармен бірге бұтақ пен пластиктен жасалған палаткада күнелтіп отыр. Ұлым жоғалып кетті, оның не тірі, не қаза тапқан білмеймін. Егер оның қаза тапқан естіген кезде мұншама қиын болмас еді. Халықаралық Қызыл Крест комитеті Кабу-Делдаго провинциясындағы жағдайға байланысты алаңдаушылығын білдіріп отыр. Комитеттің дерегі бойынша өткен жылдан бері 800 мыңнан астам адам әскери қимылдан қашу үшін үйлерін тастап кетуге мәжбүр болған. Осы өңірдің тұрғындары кедейшілік шегінде өмір сүріп, табиғи апаттан да зардап шегеді. Осы провинцияның қасында орналасқан аралдардың жағдайы мүлде мүшкіл. Адамдар аралға қоныс аудару үшін басын бәйгеге тігеді. Алайда аралға келгеннен кейін олар күн көре алмайды. Матемо аралына қарасты Ибо ауданында адамдарға бірінші қажеттілік тауарлары тапшы. Адамдардың ішетін асы, бірінші медициналық санитарлық көмегі жоқ. Адамдар қорқып отыр. Мазамбик әлемдегі кедей елдің бірі. Елдегі кедейлік ислам содырларына жаңадан жауынгерлердің қатарын толықтыруға көмектесіп отыр дейді сарапшылар. Биыл наурызда содырлар Пальма қаласын басып алды. Соның кесірінен 60 мың адам үйлерін тастап кетті. Мыңдаған адам әлі күнге дейін табылған жоқ.
Гаитидің қауіпсіздік күштері елдің президенті Женавелла Мазайниді өлтірген белгісіз адамдармен атысты. Шабуыл жасаған адамдар президенттің жеке резиденциясына түнгі бірлер шамасында кіріп, Орталық Америка елдің басшысын ауыр жарақаттайды, және президенттің жұбайы да ауыр жарақат алған. Оның жарақаттан тірі қалғаны немесе өмірден өткені әзірге белгісіз. Полицияның бастығы төрт қылмыскердің көзін жойып, екеуі қамауға алынғанын айтады. Біздер олардың жолын жаптық, біздер осы уақытқа дейін олармен күресіп жатырмыз. Біреуін өлтірдік, біреуін қолға түсірдік. Үкімет шабуыл жасаған адамдарды қамауға алу үшін елде екі жұмалық төтенше жағдай жариялады. Оларды испанша сөйлейтін шетелдік жалдамалы жендеттер деп сипаттап отыр. 53 жастағы Маиз бұрын кәсіпкер болған, ол 2017 жылы билікке келді. Ол 11 миллион халқы бар елді басқарды. Гаити Америкадағы кедей әрі тұрақсыз ел деп танылған. Елде кедейлік пен табиғи апаттан мемлекеттік төңкерістердің кесірінен зардап шегуде, бірақ Гаити тұрғындарының көбі Маиздің қызметінен кеткенін қалады. Елде қақтығыстар болды, себебі адамдар президенттің экономиканы қалай басқарып отырғанымен жемқорлыққа көңілдері толмады, және биліктің күшеюіде бұқараның көңілінен шықпады. Маиздің өзі наразылық шараларын оның саяси оппоненттері мен жемқор байлар ұйымдастырды деп айтқан еді, себебі байлар қолға алынған реформаларға қарсы еді. Президент үкіметтің жұмысын айқын жасағысы келген. Доминикан Республикасы Маиздің өлімінен кейін Гаитимен шектесетін шекарасын жапты. Шекара шебінен тек үйге оралған азаматтар ғана өте алады, және шекарада қауіпсіздік шаралары күшейтілді. АҚШ-тың бұрынғы президенті Дональд Трамп Твиттер, Фейсбук пен Гуглды сотқа беретін мәлімдеді. 6 ай бұрын аталмыш компаниялар Трамптың әлеуметтік желілердегі жазбаларын бұғаттап тастады. Сол кезде Трамп 6 қаңтарда Капитолийда болған оқиғаға қатысты пікір білдірген еді. Трамп және оның командасы Нью-Джерси штатында орналасқан Бидминстердегі резиденциясында шағымдар АҚШ конституциясының бірінші түзетуінде сөз бостандығына қатысты екенін айтты. Экс-президент технологиялық компаниялар оның аккаунттарын тартып алып, оны сөз бостандығынан айырды. Біздер құпия шектеулерді алып тастауды талап етеміз. Сол арқылы компания адамдардың сөз бостандығына шектеу қойып отыр. Пікірін жазған азаматтарды қара тізімге енгізіп қудалауда. Оны сіздер жақсы білесіздер. Трамп сот процестерін Құрама Штаттардағы сөз бостандығының маңызды қозғалыс деп сипаттады. АҚШ-тың оңтүстік округі Флорида штатында сотқа бермек. Олар цензураға тыйым салуды талап етуде. Біздер алпауыт әлеуметтік желілерге үлкен санкция салуды сұраймыз. Біздер технологиялық алып компанияларды жауапқа тартқымыз келеді. Қаңтарда Facebook, Twitter, Google Трамптың аккаунттарын жапқандықтарын айтты. Компаниялар экс-президент 3 қарашада сайлаудың нәтижесі жалған деп, әлеуметтік желілер арқылы адамдарды наразылық шарасына шығуға үгіттеді дейді. Твиттердің басшылығы Трамптың парақшасын үнемі бұғаттаулы ұстайтындығын айтты. Facebook экс-президенттің парақшасын 2 жыл кілтеулі тұратындығын хабарлады. Ал Google-ға қатысты YouTube зорлық-зомбылық азайған шақта шектеу шараларын алатындықтарын мәлімдеді. Республикашылар федералды билік ірі технологиялық компанияларға саяси қарсыластарын цензура алуға мүмкіндік берді дейді. Атап айтқанда, бұған 1996 жылғы бақтағы әдептілікті сақтау туралы актының 230 бөлімі ықпал етіп жатырған көрінеді. Ол негізінен интернет компанияларды пайдаланушылар жариялаған материалдар үшін жауапкершіліктен босатады. Екінші жағынан, бұл компанияларға хабарламаларды өз қалауы бойынша жоюға да мүмкіндік беріп отыр.